Al alakay alakay, al alakay halayık. Ya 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 alakaylarlık jayıt. Kazak edebiyetinde özünde kol tanbası bar. Talay talay biyiklerde bağındırıp gelgen jazuşı, etnograf, folklorist, şejireşi Bayahmet Jumabayulunun mine 2021 jılı. Almaty Üşkıyan jäne Abzalay baspalarından 9 birdey kitabı okurmandarga jol alıp elimizdiñ edebiyet mädeniyet kambasına gelip kosulgan ayta kalsın eñbekke alakay aytamız. Yerdiñ yerligi eñbegimen degendey okurmanına kundı da komaktı ruhani yazıq sunup oturgan avtordiñ ar bir jaña kitaptarına toktala keter bolsaq. Akıt, Raman 1868 жылдан 1940 жылдарда өмір кешкен. 1893 жылдары шығармасы Қазан баспасынан жарық көрген. Дін ғұламасы, ағартушы, ақын, қажы, қазы, Ақыт Үлімжіұлының өмірімен кешулер арқылы тұтас ақыт ғұмыр кешкен дәуірдің тіршілік тынысын жазушы оқырманға көркем әдебиет тілімен жеткізеді. Түнекті туғандар. Роман 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырдың басындағы елдің бостандық теңдігі жолында ерлігімен де парасаттылығымен де жұрт жүрегінен орын алған өр Алтайдағы еге ерлердің ізгілікке, ерлікке толы еңбектері баяндалады. Қара тауда қара шал. Роман өз заманындағы Ресей шапқыншылары қазақ даласын жаулап, қаншама халықты атамекен қайырлы қара жұрттарынан бас сауғалап кетуге мәжбүр етті. Ата жұрттан айырылып бас сауғалап, халық шетел асып тентіреп кеткен аянышты жағдаймен мұнда ата жұртында қалса да, аянышты тағдырды басынан кешкен қанаш сынды осы бір кейіпкердің өмірі арқылы ел мен жердің тарихын баяндайтын роман өз ішінен екі бөлімнен тұрып, романның екінші бөлімінде егемендік алған қазақ еліне алақайлай жеткен шетелдегі қандастардың шекарада және енді орнынан тұрған жас мемлекетін көргендері барынша шындықпен баяндалады. Бірі ұлыған боздала. Поэстер жинағы. Мұнда автор сонау 1985 жылдан бері әр түрлі басылымда жарық көрген 14 поэсті енгізілген. Ғасырдың қарпуғы сынды 3000 жылдың алдындағы ғон, үйсін, аландар кезіндегі тарихи оқиғалардан тартып, бертінгі реализм, мундрализм әдебиет стилімен жазылған шығармаларды қамтиды. Бәрінен автордың әдебиеттегі ізденістеріне оқырман қаныға түседі. Сораптар мен соқпақтар, әңгімелер жинағы. Автор 1978 жылдан бастап дүкендегі жас деген шығармасымен әдебиет шебіне келіп қосылған. Әне содан бері қаншалаған тәрбиелік құны жоғары, сатиралық және тарихи тақырыптағы әңгімелер жазып оқырманына ұсынып отырды. Сораптар мен соқпақтар жинағына автордың әр уақытта жазып келген шығармалары қамтылған. Бағам, мақала, арнау, эссе, сұхбаттар. 1978 жылдан бері автордың түрлі басылымдарда жарық көрген шығармалары оқырманның да назарынан қағыс қалмай өз бағасын алып отырды. Бағам кітабы автордың әр түрлі жанрдағы басылым көрген шығармаларына берілген сын. Баға, арнаулар мен автордың өзімен өткізген сұхбаттары енгізілген. Оқырман бағам кітап арқылы автордың өмір жолымен қатар әдебиеттегі деңгейінен де хабардар болады. Жаб жарық әлем. Балаларға арналған әңгімелер. Автордың болашақ ұрпақтың ақыл парасатын жетілдіріп, отаншылдыққа, өрлікке, еңбекке баулитын тартымды, татымды, нағыз балалар тілімен жазылған қысқа да нұсқа әңгімелерін, әңгіме оқиғасына қатысты қыстырма суреттер арқылы әзірленген еңбек. Қазақ балаларының байырғы ойындары. Халқымыз ежелден өз ұрпақтарын ақыл парасатты, сау денелі, еңбек сүйгіш етіп өсіру жолында ұлттық бояуы айқын, нағыз өмірден, шаруашылық тұрмыстан келген балалар ойындарын жаратып, бүгінгі жалғастырып келді. Міне автор қазақ балаларының байырғы ойындары кітабында күндіз және түнде ойнайтын, қыс және жаз мезгілінде ойнайтын,
үй ішінде және алаңда ойнайтын. Ат үсті және спорт ойын түрлері мен балалардың ақыл ойын жетілдіретін 150-ден астам ойын түрлерін қамтып, бұлардың әрқайсын сурет және ойын алатын майдан сызбаларымен өте ғылыми деңгейде. Түсінікті етіп әзірлегендіктен кітап мемлекеттік жоспармен абзалай бас басынан жарық көріп кең оқырманға жол алды. Жол бітік. Ғұмырнамалық роман. Автор Баяхмет Жұмабайұлының атанасы заманында шапқыншы империя Ресейдің қазақ даласын отарлап, қырып жойған өктемдігінен бас сауғалап шекарасып Қытай жеріне барған соң, ол жерлерде де талай-талай тауқыметті күндерді бастан кеше жүріп ғұмырдан көшеді. Атанадан айырылған балалар жетімдіктің тақсіретін тарта жүріп шынығып шыңдалып өседі. Әсіресе автордың жастық көктемі ертіс өрлеп барған бекіредей өр Алтайдың оқ тескен тауларымен, ерлікке толы боздақтың ізі қалған ен даламен сырласып өсіп, талай тарихтың куәгерлері дана көкірек қарттардың телегей теңіз тұрмыстық білімдерімен сусындап, олардың кешірмелерін романға арқау етіп, ендігі ұрпақтың ғибаратына ұсынады. Міне, кітап сүйер білімге ынтық оқырман. Баяхмет Жұмабайұлының құнды еңбектерін алақайлай оқуға асығыңыздар.